Баршаңызға қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін зебра пирогын жасап көрсететін боламын. Құрамы қолжетімді заттардан жасалатын, өте дәмді болып шығатын, әрі жұмсақ болып шығатын пирогтардың бірі. Ең бірінші 4 жұмыртқамызды жарып аламыз. Миксерлеп, қантты бір біртіндеп сала отырып, жақсылап 2-3 есе ұлғайғанша миксерлеп алатын боламыз. Одан кейінгі кезекте қаймағымызды саламыз. Және де ерітілген сары майымызды салып, тағы да бір жақсылап миксерлеп аламыз. Біркелкі болғанға дейін. Ұнымызға бір ас қасық разрыхителді қосып араластырып, осындай електің көмегімен өткізіп алатын боламыз. Електің көмегімен өткізіп алғандарыңыз дұрыс, сол кезде пирогтарыңыз жақсы көтеріледі. Одан кейін тағы да біркелкі масса болғанға дейін миксерлеп аламыз. 2-ге бөлеміз. Екінші бөлігіне какаоны қосып, тағы да араластырып алатын боламыз. Теңде 2 бөлікке бөліп аламыз. Екінші бөлігіне 2 ас қасық какаоны салып, бір миксерлеп аламыз. Екеуіне 2 қасық салып, пісіретін формамызға жайғастыратын боламыз. 2 ас қасықтан салып, осылай жасап алатын боламыз. Менде форманың диаметрі 24. Осылай кезектестіріп отырып, 2 ас қасықтан салып алатын боламыз. 2 ас қасықтан салсаңыздар, сол кезде ортасындағы сызықтары жақсы көрінетін болады. Осындай видеодағындай етіп, жолақшалар сызып алатын боламыз. Қызып тұрған пеште 30-35 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Рецепт ұнап жатса, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.